Қазалы ауданынан бүгінгі осы жәрмеңкеге алтын күз мерекесіне 50 машина автокөлікпен келіп, автокөлікпен 100 тонның көлемінде ауыл шаруашылық өнімдерін әкеп, халыққа базарда бағада орташа 15% көлемінде төмен түсіріп бағамен беріп жатырмыз. Кейбір жеке кәсіпкерлер орташа берген бағадан да онан да 5-10 теңге төмен түсіріп заттарын халыққа ұсынып жатыр. Бұл енді негізгі халықты қысқа азық түлікпен қамтамасыз ету мақсатында. Ай, мына жәрмеңке дейді, бұл арзандатылған ештеңе жоқ, өзіміздің ауылдың бәсі ғой. Мұны несіне жәрмеңке дейді, шамалы арзандау қылмай ма? Бұл не ярмарка, ешқандай не жоқ, базармен бірдей болып тұр. Магазинде жетпіспіз, бұлар да жетпіспіз, солай сатып тұр. Одан халыққа қандай не болды? Не пайда, не ешқандай не жоқ. Ат жөніңіз апа? Бәрі қымбат, бәрі. Ән іштеңе алға жоқ. Бұлтырлары шамалы жақсы еді, биыл енді қымбат. Базардың адамдары деп бәрі көңілі толмай қалып кетіп бара жатыр. Біздің де көңіліміз толып тұрған жоқ.